Кешарық мақсат, Қостанайда ақбөкендер неден өліп жатыр? Кешарық асқыр нақты себебі белгісіз, бірақ қырылып қалған киіктердің саны 30 мыңға жуықтады. Ақмола облысы Арғыз ауданында да белгісіз дерттен 1500-ға жуық бөкен өлген. Аймақтарда ақбөкендердің жаппай қырылуы соңғы 20 жылда болмаған дейді тұрғындар. Қостанай облысында жаппай қырылған ақбөкендердің саны 30 мыңға жетіп қалды. Өткен тәуліктің өзінде 8 мың бас киік көмірген. Қызыл кітапқа енген ақбөкендердің неден өліп жатқандарын мамандар әлі анықтай алған жоқ. 20 мамырға дейін 8360 бөкен көмілді. Ал жұмыс басынан бері 27681-ін көмдік. Күнде өліп жатқан жануарларды жинауға төтенше жағдайлар қызметінің 534 маманы мен 93 техникасы жұмылдырылған. Жалғасып жатыр. Қостанай өңіріндегі жағдай Ақтөбе облысында да қайталанып жатыр. Бүгінгі күнге дейін 1500 бас киік қырылып, аймақтағы алып алқаптарда ақбөкендердің өлекселері үйіліп қалған. Алайда Ақтөбе облыстық әкімдігі жануарлардың қандай дерттен өлгені туралы ақпарат таратуға асықпайды. Бар болғаны сайғақ етінен, су, топырақ пен шөптен сараптама алынған. Тексерісті бастаған республикалық зертхана қорытындыны тек 10 күннен соң жібермек. Төтенше жағдай болған орында 100 адам мен 24 техника жұмыс істеп жатыр. Қырылған киіктерді көму үшін арнайы жер телімі бөлінді. Мамандар жануарларды көмуден қоршаған орта мен адамдарға қауіп болмайды деп сендіреді. Бұл жерде біздің байқағанымыз кеше аналық киіктер жаңағы сондай жаңағы өліп жатқан байқадық. Енді лақтары бар, бірсіпіра олардың ішінде де шығын бар деп айтуға болады. Алғаш рет 11 мамырда жаппай қырылған ақбөкендер Қостанай облысы Амангелді ауданы Үрпек ауылынан 100 метр жерден табылған болатын. Сол уақыттан бері төтенше жағдай жарияланған. Ал Алтын дала алқабына кіруге тыйым салынған. Алдын ала болжам бойынша киіктер инфекциялық аурудан өлулері мүмкін. Лимара Салих, Нина Шаппо, Эльмира Иржанова, Информбюро, Қостанай, Ақтөбе.